Құрметті ағалар, мен 72-ші жалпы орта мектептің оқушысымын. Мен Болашақ көшесінде тұрамын. Болашақ көшесінде тұрамын. 16 көше жүреміз. Бүгін ғана күн жолы, басқа күндері жаурап барамыз. Жол азабын тартқан шәкірттер биліктен көмек сұрайды. Күн сайын ойлығырлы 3-4 шақырым жол жүріп, мектепке қатынайтын оқушылар тіпті автобусқа мінуде мұң дейді. Мектептің аялдамасына бұл жерден жалғыз ғана 4-ші бағыттағы автобус қана қатынайды. Кешкі және таңертеңгілік қарбаластарда автобустарға сыймай қалып қоямыз дейді оқушылар. Күнде суығында автобуста тоқтамай кетіп қалғанда жаурап қатып тұрып қаламыз. Бізге та көп автобустар адам толып кетеді, кейін сыймай қалып кетеміз. Ал бұл мектепке баратын жалғыз төте жол. Балалар осылайша үйлердің арасымен жүріп отырып, күн сайын мектепке қатынайды. Мына баспалдақтар қыста тіпті қауіпті. Қыста көп балдар құлатады мына шеттен, сосын дома таяға нақ болады, ұстап та түсе алмаймыз анадан, сосын күмінер кезде таяғап сабаққа кешіп қаламыз. Қалалық білім бөлімінің мамандары бұл мектепке шәкірттерді тасымалдау үшін көлік бөлудің қажет шамалы деп отыр. Себебі Қайтпас бір шағын ауданында 900 орындық тағы бір мектеп бар. Ал оқушы таситын көлік тек мектеп жоқ елді мекендерге ғана бөлінеді дейді бөлім басшысы. Мектебі жоқ елді мекендерге арналған дәл мына ата-аналардың жағдайында бұл кісілердің елді мекенінде өздерінде Мөлтек ауданында 58-ші мектеп бар. Сол 58-ші мектепке балаларын апаруы керек. Айта кетейік, бүгінде Шымкентте жырақта тұратын шәкірттерді тасымалдау үшін 11 мектепке арнайы көлік бөлініп отыр. Бұл мақсатқа биыл 22 миллион теңге қаралыпты. Білім бөлімінің басшылары жуырда тағы 19 көлікке тапсырыс бердік деп сендіреді. Мақпал Рыспаева, Константин Юсупов, Роман Пірімқұлов, отыр телеарнасының жаңалықтар қызметі.